Мінекі, құттықтауға толы лебіздер, көтеріңгі көңіл күй, және де бүгін бізде мерекелік бағдарлама. Біз өткен айдан бастап, өздеріңізге әр бағдарлама сайын айтып, жеткізіп жатқан біздің фото сайысымыздың жеңімпаздары бүгін бізде қонақта. Ендеше қымбатты көрермендер, таныстырып кетуге рұқсат етіңіздер. Бір үйдің бәйтерегіне айналып отырған жан Ақмурзина Жұма Смайылқызы. Өзінің қызымен келіп отыр, ендеше Мазинова Айнұр Жалғасбайқызы таныс болыңыздар. Және бізге жиі қонаққа келіп тұратын қаламыздағы аналар үйі қоғамдық қорының үйлестірушісі Тансұлу Заитовна Лақова. Қайырлы таң баршаңызға. Қош келдіңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Көңіл күй қалай? Тамаша. Өйткені сіздердің мерекелеріңіз сондықтанда осындай көктем мерекесімен шын ниетпен құттықтаймыз. Біздің ақтөбеліктердің құттықтау үлестері де зор, манадан бері құттықтап жатыр. Ендеше сол тілектерге әлі де қосатындар болса қоса жатыр. Біз енді өздеріңізбен сұхбатымызды бастасақ. Жалпы фото конкурс, фотосайыс. Бұл фотосайысқа біз ойлап едік, жастар қатысатын шығар деп, жоқ дегенмен осындай жастағы аналарымыздың белсенділік танытқаны бізді қатты қуантты шыны керек. Қандай мақсатпен қатыстыңыздар? Негізі мен анам қатысады деп ойлаған жоқпын. Тікелей фотоконкурс деп айтып атты. Сосын мен не болса да енді анадан артық ешкім жоқ сыйлық болсын деп, анамның бір-екі суретін салып жібергенмін. Содан кешкісін бір тосын сый болды. Кешкісін отырғанда айтты, анаңыз сондай конкурсқа қатысты, жеңімпаз болатыр, келіңіздер. Сонда анам айттым, сондай сенің 8 наурызға сыйлық жасап жатырмыз сізге, сондай қатысып жатырмыз деп. Мамам қуанар, не жыларын білмей, қуанғанын айтты ғой, енді келесі күні барсақ, барайық. Жақсы тең екен арайлы таңға барсақ, барайық деп. Барлық енді ақтөбеліктер бар, қыз келіншектер бар, барлығына мейрам мереке құтты болсын, сіздерге де құтты болсын. Екіншіден анамда ұзақ жасасын, сіздерге де жастарыңыз мейрамда бәрі мейрам құтты болсын. Семьясымен, анасымен отырған әкемде міне кетті, кеше ғанамына 70-ке де толып жатыр, құтты болсын анам жасы. Сосын бүгін екінші айта кететін, бүгін баласының туған күні, 8 мартқа қарсы туғасын, үйіндегі баласы сыйлық, Мейрамбек деп қойғанбыз, 6 март Мейрамбек деген ағам туған күні. Мама, екі рет саған Мейрам, балаң туған күні құтты болсын. Әрі келді, міне келді. Құттықтаймыз жын жүректен. Қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік, біз әлі жеңімпаздардың кім қандай орнын алған айтқан жоқпыз. Дегенмен Жұма әжеміздің жаңа фотосайысқа қатысқан суреттерін көрдіңіздер. Ендеше Жұма әжеміз бүгін екінші орынға ие болып отыр. Ал үшінші орынға Дәкешева Жанат ханым. Ол кісіге біз хабарласып үлгере алмадық, телефон тұтқасын алмады. Дегенмен қазір бізді көгілдір экран арқылы көріп отырсаңыз, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Ал бірінші орынға ие болған өзіміздің Тансұлу ханым, сізді шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы, өзіңіздің осы фотосайысқа қатысу мақсатыңыз? Мен енді осы фотосайысқа негізінен өзімнің жаңа қарамағымдағы қыздарымның демеуімен, итермелеуімен қатыстым. Себебі жаңағыдай осы сайыс туралы естігеннен кейін, апай, сіздің орныңыз дұрыс, сіз қатысуыңыз керек деп, жаңағы Халима холдингтегі жаңа фотограф суретші балаларды шақырып, осы фотосессия ұйымдастырған болатын. Мен сол күні Астанаға жаңағы жұмыс сапарымен жүргелі жатқам. Өзім жаңа жолға жиналып жатқан жаңағы жігіттер келеттегесін сол поездың алдында жүгіріп барып фотосессия ұйымдастырып, одан жаңағы қыздарым осы суреттерінде келіп тұрсаған, ойымда ештеңе де жоқ. Келсем жаңағы осы редакциядың хабарласы батыр, содан қуанып, не қуанарымды, не таңғаларымды білмей, енді Ақтөбе облысы бойынша осы фотосуретке, фотосессияға, осы сайысқа лайық аналар өте көп қой. Солар неге қатыспады екен деген бір ойы келіп, дейтірған менде өте риза болдым. Рахмет осы сайысқа қатыстырған менің қыздарым үшінде. Жалпы Ақтөбе халқының аналарына осы келе жатқан 8 наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Бала шағаларыңыздың, отбастарыңыздың қызығын көріңіздер. Тек қана дендеріңіз сау болсын дегім келеді. Мәрекелі, рахмет. Тілегіңізге, ниетіңізге рахмет. Ендеше, жалпы, біз сыйлықтарымыз табыстап өтсек қазір. Өйткені, біздің бұл жерде енді сіздердің сұлулықтарыңызға сәл бір леп қосуға тура келіп тұр, өйткені. Бұл, менің ойымша, Дәкешева Жаннат ханымға өте ұнайтын сыйлық деп ойлаймын. 10,000 теңгеге сертификат, визажист қаламызға белгілі, сондықтан сізді
Сіз өзіңіз өте әдемі жан шығарсыз, бірақ сізде одан әрі әдемі қылады деген ойдамыз. Ал бұл екінші орынның сыйлығы 15 мың теңгеге кератиндық шашты түзету. Мүмкін Жұма әжеміздің сұлулығына ешқандай бір күмән келтірмейміз дегенмен, немерелеріңіз, шөберелеріңіз үйде қуанып қалатын шығар. Сізді шын жүректен құттықтаймыз. Бәрекелді, мінекей. Ал бірінші орынға бізде Vibros Permanent студиясынан 22 мың теңгеге сертификат сізді Тансыл ханым. Шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Рахмет, құлдарым, бұл сендердің үлестеріңіз. Кәдімгідей білек сыбана кірісіп, фотосессия жалдап, кәсіби фотографтар шақырып жасаған нәтижесі мінекей. Рахмет. Тансыл ханым, сіз қазір енді осы аналар үйінде жетекшісіз. Көп деген балдарға пана болу, ана болу қиын емес пе? Әрине, оңай шаруа емес. Себебі бұл өзіңнің жан ұяңда 1-2-3 балаңның бабын табу, көңілін табу оңай емес. Оның қасында әр жерден жиналған тәрбиесі басқа жерде өткен аналармен, сәбилермен жаңағы жұмыс жасау өте қиын, бірақ та қызықты жұмыс. Себебі мен сол жұмыстан өзім жан ләззатын тауып отырамын. Себебі мен бұл жұмысқа сондай жанымның адамдық өзімнің бір сондай бір шақыруымен келген секілдімін. Себебі осы жерде мен өзіме бір кәдімгідей бір ләззат тауып отырамын осы жұмысымнан. Себебі жұмысқа келгенде жаңағы сәбилердің күлкісі, маған жаңағы ұмтылған ұмтылысының өзінен мен кәдімгідей бір рухани байлық аламын. Бәрекелді, мінекей біздің студиямызда 3 бірдей ана және де болашақ ана отыр ғой. Сондықтан да бір айта кетсек, ана деген ұғымды бір сөзбен қалай сыдырсақ болады және де ананың рөлі қандай адам өмірінде? Оны менің ойымша Жұма әжеден сұрау керек шығар, иә? Мойнына алтын алқасын таққан. Айтады ғой, ана бесік бір қолы мен бесік тербетіп отырып, әлемді де тербетеді деп. Ана дегенде, анаға ешкімді теңемеген ғой. Әрбір Алланың берген сыйы, бәріміз өзімізді анамыз болған, өзімізді анадан тараған ұрпақ, біз қазірде мен осы мейрам мен Ақтөбенің асыл жандарын, қыз келіншектерін, өзім замандастарымды бәрі мейраммен құттықтай отыр, бәріне денсаулық, отбасыларына байлық, немерелерін қызығын көріп шөбереге жетіп, қызықтарын тойлай берсін. Ана деген, ана болу деген үлкен бақыт, бұған ештеме жетпейді, шексіз бақыт, үлкен байлық. Бәрекелді. Естуімізше, Айнұр ханым жаңа айтып кеткен болатын, біздің Жұма әжеміз конкурстан конкурс қалдырмайды екен. Және жүлделі орындарға ие болады екен. Оның барлығы немере шөберенің арқасында ғой, әже? Оқтарым қыздарым арқасында. Осы қанша бала болса да, қазақтан ақыл сөз бар ғой, бір қозы артық туса, бір топ жусан артық өседі деген, әр баланың өзінің несібесі. Осы балдарға осындай неге жеткенде қуанамын, әр балам оқуын бітіріп, әркім өз маманында мамандықтарын алып, жұмыс істейді, елге пайдасын тегізіп, елдің ортасында жүреді, солардың несі деп ойлайым. 3 келінім, 2 келінім, мұғалем, 3 қызым мұғалем, біреу дәрігер, міне, ортаңызда отыр. Балдарым жұмыста, бүгін бір балам туған күн еді, қазір вақты да. Еге барып тойлайсыз дейсіз ол? Тойлайым ол. Сіз жалпы келін мен ененің деп аталатын конкурсқа қатыстыңыз? Қатыстым, наурызда асайсын. Және де қарттарым асыл қазынам. Қарттарым асыл қазынам. Дейм театрға. Солай уақыты мектептерін елдеріне бара берем. Шақырған жерді қоғамдық, ондай неден қалсызбайым ата-аналарға. Қызсына қатыстыңыз ба бұрын? Қызсына қатыстыңыз ба әрес кезіңізде? Қызсынына? Қызсынына қатынасқан жоқ. Келіндер сынына? Бірден жаңағы ең жоғарғысына бастағансыз ғой сіз? Жоғарғысына бастаған жоқ. Өлде біздерің уақытымызда пионер комсомол деген болды ғой. Комсомол комитетінің жетекшісі болдым өзім деген. Бірақ ортада жүрдім сол комсомол комитетінің. Ұйымдастырады. Сол кезде ауданға, орталыққа жаңағы егін біткен уақытта, егін жинаған уақытта келең барып отырдық. Бірақ ол кезде біздерде егін шаруашылық совхоз болды, Ленин атындағы совхоз. Егін егеміз, жақсы
көрсеткіштеріміз болды. Жана, соны бағалай білеміз елдің байлығын астық. Жұмай жеміздің ол кезде сайысқа қатынастым. Уақыты болмаған шығады, қазір қол босады, енді бүкіл сайыстан сайыс қалдырмайды. Ол кезде де қатынастым мен. Бәрекелді. Бірақ ол кезде келем орысша, біз орыс несінде жүрмін, орыс мектебін бітірдім мен. Медицин шенінде осы несі бітірдім, ветеранмын өзім дәріне медицина несінен. Шүкір енді балаға, Аллаға. Жалпы, сіздер үшін 8-ші наурыз қандай мереке, қандай сыйлық күтесіз? Бір ерекше есте қалған 8-ші наурыз мерамы? Үлкен мереке әдемі жақсы. Мен өзі үш ұлым бар, күйеуім бар. Соғыны бір звезда болып отырамын ғой, әйтеуір. Бәрі қаумалап, стол жасап. Асеге жақындамайсыз? Жақындатпайды. Үйде болып жатса бәрі, жан жақтан келіп, бүгін 8-ші наурыз бітпесе екен деп отырамын. Күнде 8-ші наурыз болса екен деп. Орталарында үйде бір қыз болғасын, бәрі ортада жүрген жақсы көрін. Сосын айтан, ештен істемеш ортамызда тек отырш, қасымызда отырш деп. Көбіне мен дежурста да жүрім ғой. Үйде болмаймын, сосын айтады, отырындаш, қасымда отыр. Мама, сен кетпе, папам кете берсін деп айтып ататын күндер болатын. Сондықтан білмеймін, маған айтыр өзіме ерекше айтыр, сол 8-ші наурыз. Мамаға енді бәріміз қаумалып, бәріміз барбатамыз қош, 8-ші наурыз, наурыз, 1-ші қаңтар. Әйтіп, бүкіл мерамды қалдырмаймыз кіші кірім, үй семьямыздың арасында, шикасқанда да, бүкіл мерам қасында оламыз. Үйдің қасында, әйтіп, бір ағамнан басқасымыз осы қаланың түп-күрінде тұрсақта, бәрі бір-бір мәшілімен сүйретіліп, барып, жиналып қуантып атамыз, кетіп қуантып атамыз. Бәріміз маманы қасымызға алғанбыз, қасындамыз. Неке, Тансұлу ханым, сізден де осында үлкен берекелді, бір мейірімділікке толы, бір үлкен бір балашақын кезе жобаның және де қызмет атқар отсыз ғой. Сондықтан да осы қызметке қалай бел болып келдіңіз және де неліктен таңдадыңыз, мақсатыңызды тағы бар айта кетсеңіз. Мен бұл қызметке келгенде, жаңа айтып кеттім, жүрек қалауымен келген болатын. Өзім жаңағы денсаулығыма байланысты, жаңағы демалыста жүрген болатынмын. Сосын өзім жаңағыдай осындай жоба, осындай қор ашылып дегеннен кейін, жаңағы өзім көмекші, жаңағы спонсор ретінде, бір қайырымды жан ретінде барып жүрген. Сол кезде сол менің барып жүрген жаңағы өзімнің педагогикалық жаңағы тәжірибемді есептеп, Астанадан жаңағы осындай ұсыныс түскен болатын. Осындай жерге сіз лайықты жан екенсіз, жұмыс істеп көрмейсіз бе, біздің осы қорды көтеріп, осындай аналарға көмек көрсетпейсіз бе деген ұсыныс түскеннен кейін. Енді Алла қолдаса, осы жұмысты істеп көрейін деп бастаған болатынмын. Бірақ әлі күнге шейін міне осы кеше 4-ші наурызда біздің қордың осы қаладағы ашылғанына 3 жыл болды, ресми түрде ашылғанына. Сол 3 жылдың аралығында 90 ана мен сәбиге көмектескен екенбіз. Яғни 90 ананы, 90 сәбиді әлеуметтік жетімдіктен құтқырған екенбіз. Бәрекелді. Рахмет. Ендеше, дәл осындай тағы мерекелік нотада біз өздеріңізбен қоштасқымыз келеді. Сондықтан көп-көп рахметімізді, алғысымызды білдіреміз. Ұзақ жасаңыздар, аман болыңыздар. Ең бастысы денсаулықтарыңыз мықты болсын. Рахмет. Сіздердің балаларыңыз ең бақытты ананың баласы болсын дейміз. Әумин, рахмет. Мінекі ендеше құрметті көрермен, әдеттегідей бізде шағын жарнама, өте шағын жарнама, сонан соң ақпараттар топтамасы. Біз өздеріңізбен бағдарламамызды одан кейін жалғастыратын боламыз.